Қазақстанда өзекті мәселелердің бірі баспана дейді. Құс екеш құстың да өзінің ұясы бар, ал көп қазақтың баспанасы болмай тұр. Біреулер үй алуды қиын дейді, біреулер оңай дейді. Өздерін түсінгендей бүгінгі бағдарламаны баспана тақырыбына арнаймыз, анықтаймыз. Квартирді іздеп жүрсің бе? Қайдан біліп қойдыңыз? Я іздеп жүрмін. Қазақтардан басқа кім іздеп квартир? Расымен де пәтер іздеп сандалған халықтың қарасы қалдың. Баспана бұл ғасырдың басты проблемасына айналып отыр. Өйткені үй алғысы келген азаматтарды экономикалық ахуал жағадан алатыны белгілі. Ақша несие саясатында жүргізіліп отырған саясат, қатаңдатылған ақша несие саясаты базалық пайыздық мөлшерлеме 17%-ға жуық болып тұр. Ол деген сөз нарықтағы ең төмен ипотека, нарықтық ипотека, ол 19% немесе 20% болады деген сөз айтқанда. Ал ондай ипотеканы кім алады? Не шын мәнінде өте ақымақ адам алады? Бұл айтқан кезде ойламайтын, не жақсы кәсіпкерлер, табысы бар азаматтар алуы мүмкін. Ал өйткені оның жаңағы үстінен сіз бір үй алатын болсаңыз, үстінен қайтаратын қаражатыңыз үш үй болайын деп тұр да. Ал кім ондайға ұзақ мерзімде 15 жыл, 20 жыл бойы қосымша тағы 2-3 баспананың ақшасын төлеп жүруге дайын және келісуге? Үй алудың тың тетіктері бар дейді мамандар. Ең басты нәрсе айтайын ба? Қазір мынандай мысал, маған бүгін 4-5 адам келді. Барлығында төлем қабілеттілік жоқ. Бірақ үй алса, олар төлей алады негізінде. Кімнің 50% алғашқы салығы бар, сол жандарға төлем қабілеттілігін растау жағынан қандай да бір мүмкіндіктер беретін бағдарламалар болу керек бізге. Түсініп тұрсыз ба? Мысалы, олар 250 мың шынымен де пәтер ақысын жалдап жатыр. Тек жан басына шаққанда, ай сайынғы төлемдерін, басқа кредиттерін есептегенде ресми түрде олар растай алмайды, бірақ негізінде үй алса олар төлей алады деген сияқты. Сондықтан бізге керек бар жағынан өсу керек. Енді біздің әлеуметтік барлық бағдарламалар ипотекалық халықтың жағдайымен санасып тұрған жоқ қой, дұрыс па? Сондықтан бұл жерде айналып келгенде әр адам өзі жиналып, өзі дайындалу керек үй алғанға. Егер тиянақты болсаң, ақша да жиналады. Сол жиналған ақша арқылы үйге қол жеткізуге болады. Жалақысы жетпей ме? Жаңағы екінші жұмысқа кіреді, сазайомщик тартады. Сазайомщик тарта алмай ма? Жаңағыдай екінші жұмыс жасайды. Енді мен бұны күнделікті, маған адамдар келеді, бізге офисқа келеді, өзіміз көріп отырсыз, келіп кетіп жатыр адамдар. Барлығымен күнделікті кездесетін проблемамыз сол. Одан кейін мемлекеттік бағдарламада күту керек. Кейбір адамдар күткісі келмейді. Бәленбай жыл тұр. Иә, мысалы, бәленбай жыл тұр, сол айналып келгенде табыстан өте алмайды. Табысын көтерейін десе, мысалы, жаңа бір отбасы келді, мүмкіндігі шектеулі баласы бар. Баласын қарай ма, әлде жұмыс істей ма деген сияқты. Сондықтан әр топқа, кезекте тұрған әрбір топқа, мысалы, мүмкіндігі шектеулі жалғыз баспаналар бар. Олар жұмыс істемесе, үй бермейді банк. Сондықтан солардың өзіне жеңілдіктер жасау керек. Түсініп тұрсыз ғой. Бала қарай ма, жұмыс істей ма деген сияқты. Баспанасы жоқтар баспана жалдап күнелтуде. Олар әркімнің босағасын жағалауға мәжбүр. Өз үйім, өлең төсегім деген сөз қадыры сонда білінетін сияқты. Тақырыпты ашу үшін баспана жалдау мәселесін зерттеуді де жөн санадық. Негізгі бағасы қанша? Сол баға көрсетілгенде, мен өзім хозяйкамын, депозит бар 250. Ремонт новый, өзі былтыр біткен үй ғой, өзім үшін жасаймын ремонт. Вся бытовая техника барлығы қалады, кровати, посуда да бар даже. Бір айға қанша окончательно? 500. А сіз қандай срока? Егер негізі мы рассматриваем на долгий срок. 6 ай, 1 жыл. Сізге бір айға керек деді? Бізге бір 6 айға керек. 6 ай болса, иә, 6 айды рассматриваем. 6 айда қаншаға бересіз қазір? 500 мың деп тұрсыздар, 6 ай қалсақ. Біз мен сол окончательный баға дегенбіз, мен жолдасыммен сөйлесіп көрейін. Үй алу баспана тақырыбы туралы сөз қозғалған жерде алаяқтық жайы қатар жүреді. Мына госпрограммамен үйдің кезегінде тұрған адамдарға кезектен тыс үй шығарып беруге мүмкіншілік бар екен. Мысалы, әсіресе статусы бар бізде, мысалы, мүгедектер бар, көпбалалы ана деп айтайық, жаңағы мұғалімдер болсын, жаңағы мемлекеттің статусына кіретіндер бар ғой, осыларға кезектен тыс үй алып беру мүмкіншілігі бар. Мысалы, 1 миллион теңге ақша берсең, сіздің бір аптаның ішінде, бір айдың ішінде үй шығарып береміз.
осындай алаяқтарға тап кеттік қазір. Сондықтан ондайларға да сенбеуге шақырамын. Мен енді өзім адвокат болғаннан ондай істерге көп қатысып жүрмін ғой. Сол кезде осындай жаңағы сіздің жаңағы мүгедек инвалидтікке қарамастан олар жаңағы мына адам мүгедек сатысы бар ғой. Бұған обал болады деген ешкім жоқ. Ондайларға да қарап отқан жоқ қазір алаяқтар. Сондықтан осы жағына сақ болу да шақырамын халықты. Белгілі адвокат кооперативтік салымдар туралы да айтып өтті. Жаңағы 20 миллион үйіне сіз 2 миллион құйда, қалған айтайын бір 20 мыңнан 10 жылға бөліп беремін дейді. Ол кезген адамға тиімді. Мына кооперативтердің барлығы осындай ұсыныспен халықты улап жатыр. Олардың ешқайсысы ол ұялып бермейді. Өкінішке орай соның ұсынысын қолдайтындар, жаңағы әсіресе қарапайым халық, қанша мысалы заңгерлерге, мысалы бізге келген еді, осында үй көріп жатыр едім, алайын деп жатыр едім, қалай қарайсыз десе, біз оларды түсіндіреміз. Ол мемлекеттің кепілдік беретін банкісі емес. Кооператив деген ол бір алаяқтардан құрылған бір ұйым. Ондайларға ақша салудың керегі жоқ, тиімсіз. Салған ақшаны айырып қаласың деп айтсақ та, бірақ оған солардың ұсынысы өте ұнағандықтан көбісі соған барып жатқан жағдайларды да кездестірдім. Қолдан жасалған бағдарламалар. Негізінде гумандық тұрғыда жастар баспаналы болсын деген дұрыс, мысалға. Ірі қалаларда басталды ғой, жастарға арналған ипотека деген сияқты. Бірақ оның түбінде үлкен кері нарыққа әсер етіп жатқан дүниелер жатыр. Біріншіден ол 1000 ғана немесе 2000 ғана шектеулі адамдарға беріледі. Тиісінше ол сол 1000 адамның арасында пайда болуы үшін немесе сол арада қалай тізімге пайда болуы үшін не істеуім керек деген сыбайластықтарға алып келеді. Осындай мәселелер және де ол нарықтың бағасын, үйдің бағасын өсіміне әкеліп тигізіп жатыр. Өйткені төлем қабілетті адамдар пайда болып жатыр. Бұрында 14 миллион теңге болған, қазір ол 18 миллион теңгеге дейін өсіп кетті. Мысалы, тиісінше 18 миллион теңге ең нарықтағы төмен баға болады да. Өйткені нарық ойыншылары да біліп отыр. Қазір 1000 адам шығады нарыққа. Осынша ақша беріледі, біз үйдің бағасын мынандай қып қоямыз деген сияқты. Елімізде салынып жатқан үйлердің бағасы нарықтағы бағасынан қарағанда әлдеқайда қымбат дейді. Ал сол үйлерді салып жатқан ірі компанияның басшылары не дейді? Тыңдап көрейік. Қазіргі таңда мына застройщиктан бәрі материалдың бәрі қайдан келеді? Біз материал өзіміз шығармаймыз. Тоже арматураның өзі қазір Россиядан келіп жатыр мына бәрі. Сосын тоже мына бір радиаторды алсақ, оның өзі де тоже бізде шығармайды ештеңе. Сондықтан бәрі ол геополитический не ғой, неге десе оған оны регулировать ететін өздерінің органдары болу керек болар. Неге десе біз енді өзіміз ештеңе шығармағандықтан әрине оның бәрі қымбат болады. Әр квадратқа оны закладывать етіледі. Ақша жинап мемлекеттік бағдарламамен үй алу қаншалықты қиын? Осы қадамдардан өткен азаматпен де тілдескен едік. 2426 жылы очередке тұрған. Бірақ очередіміз тез-тез жылжып, сол 6 айдың ішінде доходты растағаннан кейін сразу же документ шықты. 2 айдың ішінде документтерді жинап алдық осы еді. Үй алу үшін мемлекеттік бағдарламалар тиімді ме? Оның қандай артықшылықтары бар? Маман айтсын. Көпбалалылар, мүгедек бала асыраушы отбасылар, бірінші екінші топтан мүгедектер и жетім балалар, сол төрт категорияда бойынша кезекке тұрғандар ЦБ ключімен отбасы банктің сайты арқылы заявка береді. Отбасы банк операторы оны жергілікті бюджеттен, мемлекеттік бюджеттен, республикалық бюджеттен ақша бөлінеді. Сөйтіп олар субсидировать етіледі. Өздері квартираны өзі таңдап алады. Таңдап алғаннан кейін сол квартираның егер көп балалы отбасы 200 мыңға 3 бөлмелі квартира сыймайды десе, соның 100 мың теңгесін үкімет төлеп береді. Мына жаңағы мен айтып отқан төрт категория бар ғой, жаңа сол категориялар өзінің кезегімен емес, кезегін күтетін болса, енді кезегі алыс болса, өзінің кезегімен емес, егер мемлекеттік бағдарламалағы жеңілдетілген несие арқылы, мынау бақыт отбасы шаңырақ бағдарламасы арқылы егер үй алатын болса, жеңілдетілген несие арқылы да ипотечный квартира алатын болса, оған алғашқы жарнасын первоначальный взносты төлеу үшін 1,5 миллион теңгеге дейін жергілікті бюджеттен ақша бөлінген. Дана халқымыз айтқандай, жақсы болса да өз үйім, жаман болса да өз үйім, кең сарайдай боз үйім. Бүгінгі бағдарламада баспана мәселесін жан жақты зерттеуге тырыстық. Ең бастысы, баспанаға әрекетті бүгіннен бастаңыздар. Әрбір қазақ баспаналы болсын. Келесі бағдарламада жолыққанша қош сау болыңыздар.